Алма, ағаш, ананас, айран, алмұрт. Біз оларды жаттадық. Алма қызыл, банан сары, алмұрт жасыл, су көк. Орманда жануарлар бар. Аюлар, маймылдар, арыстандар және жолбарыстар бар. Жануарлар орманда жүгіріп жүр. Маймылдар секіріп жүр. Жабайы аңдар бірін-бірі қуып жүр. Анаң қайда? Ойнап жүріп адасып қалдым. Орманға бару қауіпті. Енді ол жаққа барма. Тамақ өте дәмді. Тамақ өте дәмді. Санағым келеді. Олай болса, бірге санайық. 1, 2, 3, 4, 5. Мен сандарды үйрендім. Жарайсың, Азамат. Егер санай білсең, заттарды реттеу, жинау, тіпті ойнау да оңай болады. Мен Бұғатқымызда жарайсың. Жарайсың. Дұрыс, болған бір саны. Балалар, бұл екі саны. Мен екі санын жаза аламын. Ата, мен екі санын үйрендім. Ата, мен үш санын үйрендім. Мен үш санын әдемі етіп жаза аламын. Балалар, енді мен сіздерге жемістердің аттарын айтамын. Бұл арын алма. Ол қызыл түсті. Балалар, енді мен сіздерге жемістердің атын айтамын. Бұл анар. Ол сары қызыл түсті. Жақсы оқыңдар, балалар. Жақсы оқып, ата-аналарыңа көмектесіңдер.